Жемқорлыққа жол жоқ. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі департаменті мен Қарағанды облысы бойынша экология департаменті брифинг өткізді. Ондағы басты мәселе экология департаментінде әкімшілік тәжірибе мен бақылау функцияларындағы тәуекелдерді анықтау. Қарағанды облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет басшысының бірінші орынбасары Асхат Оразхан экология департаментінде сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің сыртқы талдауы туралы баяндады. Онда департаменттің әкімшілік тәжірибесі мен бақылау функцияларындағы негізгі тәуекелдер анықталды. Мысалға экология департаментінде 2013 жылдан бастап заң қызметімен жұмыс жасайтын бөлім жабылып, бұл бағыттағы мамандар қысқартылған. Бұл кезегінде Қазақстан Республика мемлекеттік органдарының заң қызметтері туралы үлгілік ережесіне сәйкес мемлекеттік органдарға өзін қайта ұйымдастыру немесе тарату жағдайларын қоспағанда заң қызметтерін таратуға жол берілмейді. 2019 жылдан бастап экология департаментінде заң қызметімен жұмыс жасайтын бөлім жабылған. Қазіргі кезде департамент міндетін сотта тексеріс функцияларын жүзеге асыратын инспекторлар қорғайды. Қоршаған ортаның ластануына зертханалық талдамалық бақылауды экология департаментінің тиісті бөлімі жүргізеді. Алайда зерттеу жүргізетін кабинеттерде олардың объективті ашықтығын бақылау шаралары жоқ. Бұл елеулі сыбайлас жемқорлық тәуекеліне жатады. Экологиялық нормалар бұзылған жағдайда айыппұл сомасы олардың тікелей зерттеу нәтижелеріне байланысты болады екен. Осындай тәуекелдерді жою үшін сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет экология департаменті үшін ұсыныстар жүргізді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі департаменті жанынан құрылған адалдық алаңы жобасы аясында қазір бізде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Біз Қарағанды облысы бойынша түрлі насихат жұмыстарын жүргіздік. Сондай-ақ тағы бір айта кететіні, басқа мәселе Қарағанды облысы бойынша тұрмыстық қалдықтарды сақтайтын 202 полигон аймақтары бар. Олардың 24-і ғана экологиялық талапқа сай. Бұл мәселені облыс әкімдігінде жолдаймыз. Жобалық кеңсенің құрамына экология және қоршаған орта министрлігінің аумақтық бөлімшелері кіреді. Олар дүйсенбіден жұмаға дейін таңғы сағат 9-дан кешкі 18:30-ға дейін қабылдайды. Жан Нұрсындетұлы Ақызы, Шыңғыс Лаубаев, Николай Шевлев, 5-арна.